Я қадырлы көрермен, бүгін біз ішкі туризмнің әлеуетін талқылаймыз. Дәл осы тақырыпқа қатысты өзінің ойын пікірін білдіруге келген спикерлер ортамызда. Туризм және спорт министрлігі, туризм индустриясы комитетінің төрағасы Нұртас Кәріпбаев. Сондай ортамызда география ғылымдарының докторы, профессор, қазақ география қоғамының ғалым хатшысы Орденбек Мазбаев ағамыз отыр. Және де туристік компанияның директоры Алмас Маратұлы. Және Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы туризм департаментінің сарапшысы Анар Шаймұханова. Қандай мырзалар, уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Енді туризм деп айтып отырмыз. Бүгін әлеуметтік желіде біз сауалнама жүргізген едік. Менің құлағымды өшіріңіздер де сол сауалнаманы беріп қойыңыздаршы, қызық болсын. Сонымен жарты миллионға жуық оқырманыңыз бар Инстаграмда, сол жерде мына сауалды ортаға тастадық. Туризмді дамытуға не керек деп сұрақ қойдық. Инфрақұрылымды жақсарту керек дегенге 22%, 18% қызмет көрсету сапасын арттыруға жеттеше, 16% субсидиялау инвесторларды қолдау дейді, аталғанның бәрі дегенге 44% жауап берген екен. Аға, өзіңізден бастайық, осы сұрақты өзіңізге қояйық. Және де дәл осы туризм саласының дамуына тұсау салып тұрған нендей мәселелерді атар едіңіз? 30 жыл көлемінде Қазақстанда осы мәселенің бәрі жылдан жылға қайталанып келе жатыр. Сондықтан да инфрақұрылымды жақсарту мәселелері қолға алынған, бірақ аяқталмай қалды. Естеріңізде ме, нұрлы жол? Ойлағам, ол жол болғанда бүкіл жол қатынастары, қалааралық қатынастар ретке келеді. Біз туризмді ары қарай дамытамыз деп. Ол болмады. Қызмет көрсету саласы, маман кадрлар дайындау мәселесін қолға алғанбыз. Мамандар бар, бірақ жеткіліксіз. Ал субсидия мәселесіне келетін болсақ, үлкен мәселе. Өйткені үкімет тарапынан қазір Алакөл жағасына, Балқаш жағасына бір құрылымдар салды деген естіген жоқпын. Оны салатын болса, жеке кәсіпкерлер салу керек, немесе инвесторлардың салу қажеттілігі бар. Бірақ та өкінішке орай туризмге деген инвесторлардың қызығушылығын көріп тұрған жоқпын. Біз неге жарты жылдың барлығын тастап кете берген? Сіз тыңдап отырсам, ананы бастаймыз, қалдырамыз. Бізде туризм дамуына байланысты құзырлы мекемелер жақсы біледі. Бұл бұрынғы туризм, спорт және мәдениет министрлігі, оның алдында біздің туризм әртүрлі министрліктің құрамында болды. Сол кезде қабылданған бағдарламалар 20-шы жылға дейін, 23-шы жылға дейінгі бағдарламалардың орындалу механизмі дұрыс болмады. Дұрыс болмады. Нәтижесінде, егер де біз сол жоспарлаған нәрселердің қайсы орындалды, қайсы орындалмағанын қарап шығатын болсақ, ол 50%-дан артық нәрселер орындалмаған. 80-ге дейін барады. Бұны біз ғылыми тұрғыда дәлелдей аламыз. Өйткені жоғарғы оқу орындарында осы тақырыпқа арналған зерттеулер бар. Сол зерттеулердің негізінде даже кейбір статистикалық мәліметтердің Қазақстанға келіп демалған шетелдік туристердің статистикалық мәліметтердің сәйкес еместігін ел біледі. Өйткені былтырғы оқу жылын, былтырғы жылда 9 миллионға жуық туристер келді дедік, солай ғой? 9,2 миллион. 9,2 миллион. Үлкен цифра. Ал енді ойлап қараңыздар, мен өзім Қазақстан жерінің барлық жерінде болған кезде Марқа көлде де, Қатонқарағайда да, Балқаш жағасында да ондай адамдарды көрген жоқпын. Әсіресе. Нұрдас мырзадан сұрақ, сол 9 миллион адам қайда келді онда? Ағамыз айтады, біраз жерді араладым, көрмедім дейді. Жалпы бізде бүкіл дүниежүзілік туристік ұйым бар. Сол ұйымның айтуы бойынша жалпы әлемде екі тәжірибе бар. Біріншісі шекарадан өткен адамдарды турист ретінде санайды, екінші адамдарды ол жаңағы қонақ үйде тоқтайтын. Біздің елімізде осы екі методика бойынша біз қарастырып жатырмыз. 9,2 миллион адам дегеніміз бізге сырттан келген туристер, жалпы елімізге келген туристер, жалпы анау транзиттік бар, жұмыс жасайтын адамдар бар, олардың саны 14 миллион асады. Осы жерде жаңағы анау статистика агентствасы бар, сол жерде жаңағы өздерінің методикасы бар. Сол методикаға байланысты ол жерден жаңағы елімізге нақты жұмыс істеуге келген адамдар, одан кейін жаңағы транзит дейді, сосын депортацияға кеткен адамдар ол жерде алынып тасталады да, жалпы одан кейін тағы да 4 мемлекет бар: Қырғызстан, Өзбекстан, Россия, сосын тағы бір мемлекет. Ол жерде біздің елімізге келген адамдардан 50%-ын алып тастайды. Бұл жерде 9,2 миллион адам келген адамдар ішке. Ал ол 22-ші жылмен салыстырған кезде, 22-ші жылдың қорытындысы бойынша осы методика бойынша 4,7 миллион адам болған. Бірақ та сонымен қатар елімізде қонақ үйлерді тоқтаған нақты жаңа статистика департаменті бойынша, ол да анау алдыңғысы да статистика агентствасының қорытындысы бойынша жаңа қонақ үйді тоқтағандар да 1,2 миллион адам. Ол іссапармен келсеші жай ғана, ол да туристтің қатарына жазып аламыз ғой? Әрине, ол әлі бір жаңағы отырған бүкіл дүниежүзілік туристік ұйымның
ойым айту бойынша, біз егер де елімізде бір үлкен шара жататын болсақ, ол жаңағы бизнеспен келетін болса, әрине ол қонақ үйде келсе, ол турист болып есептеледі. Бір екі күн тұрса, өйткені барлық мемлекеттерде солай қабылдайды оны. Біз жаңағы өзіміз қарап отырмыз, жалпы жылдан жылға елімізде туристердің саны артып келе жатқан. Сандар сөйлейді, сандар айтады. Бірақ сонымен қатар жаңағы өздеріңіздің талдауы бойынша, жаңағы ағамыздың айтуы бойынша, әрине мемлекет басшысы 13 маусымда үлкен туризм саласында үлкен кеңес өткізген болатын. Осы кеңестің қорытындысы бойынша нақты тапсырмалар берілді. Ол жерде жаңағы айтылған мәселелер инфрақұрылымдық қызмет көрсету сапасын арттыру. Осы мәселелердің бәрін айтып өткен. Сан бойынша енді туристерге байланысты. Аға, сіз сенің кірмей тұрған сияқтысыз әлі. Өйткені мен өзім өткенде де хабарда айтқан болатынмын, 9 миллионға сенің кірмеймін. Өйткені біз егер де LRT-ні салатын қытайларды, транзиттің бәрін санайтын болсақ, ол статистиканы бұзады. Сондықтан да біз таза ішкі туризм, Қазақстанның ішкі туризміне байланысты, туристік фирманың шетелдерден қабылдаған туристерінің саны. Өйткені мен қазір аэропорттардан көрем, 80 қытайдың туристері келеді, оны Қытайдың азаматтары қарсалады, өздерінің қонақ үйін апарады, одан бізге түсіп жатқан пайда шамалы. Бір. Екіншіден, біз туристерді е қонақ деген бар ғой программалар. Сол арқылы тіркелген туристерді нақтыл санын алуымыз керек. Және де, қазір кезде, біздің елімізде сіздің құзырлы мекемелеріңізге назар аударатын бұл туристік формалдылық деген бар. Шекарадан өткен адамның қандай мақсатта кіретіндігі. Сол жерде барлығы жазылған, жаңағы 9,2 миллион деген сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз. Бірақ та егерде шекарадан өтіп, ол егерде жұмыс бабымен келетін болса, ол жаңағы 9,2 миллионға адамға санына кірмейді. Осы жердің ескеру керек, бұл жаңағы 9,2 миллион деген, егерде сіз қазір өзіңіз осы неден кейін жиыннан өткеннен кейін шығып интернеттен қарайтын болсаңыз, статистика агенттігінің сайтында жазылып тұрады, көрсетіліп тұрады. Енді мына мәселеге, мына мәселеге назар аударсаңыз, жаңа өзіңіз айтқандай, үлкен кеңес өтті деп. Сол жерде біраз мәселе айтылды. Бізде президент пікірі бар ма? Бар болса беріңіздерші, тақырыпқа тұздық болсын. Ол жерде біраз проблема көтерілді. Пока не является эффективной. В чем большое упущение, в частности, правительства и акиматов. Экономиканың маңызды саласы саналатын туризм әзірге тиімді болмай тұр. Бұл үкімет пен әкімдіктердің жіберген кемшілігі. Соңғы 4 жылда экономика құрылымындағы туризмнің үлесі 3,7%-дан 3,2%-ға дейін азайып кетті. Бұл әлемдегі орташа көрсеткіштен 3 есе төмен. Бұған қоса аталған көрсеткіш бойынша біз климаты мен мәдениеті ұқсас көрші елдерге де есе жіберіп отырмыз. Туризм саласы қарқынды түрде даму үшін шұғыл әрі жүйелі шаралар қабылдау қажет екені анық. Саланы дамытқымыз келсе, Анар ханым, менің пікірімше, бұл жерде инвесторлар керек, қаржы керек бұл салаға. Енді сіз кәсіпкерлер, мен де жұмыс істеп жатқан палатаның өкілдері ретінде қаншалықты қызығушылық бар жалпы? Осы бір сала қояйыншы, туризм дамыта қояйыншы дейтін қызығушылық танытатындар бар ма? Бар болса, олардың алдында қандай кедергі шығады? Беттерін қайтарып тастайтындай. Әрине, қызығушылық бар. Өйткені біздің туристік потенциалымыз зор. Біздің еліміздің сондықтан шетелден де біздің отандық инвесторлардың қызығушылығы бар. Бірақ тартымдылық сондай жоғары емес. Өйткені жер мәселесін шешсек, онда инженерлік, коммуникациялық, инфрақұрылымдық мәселелер туындайды. Жерде байқұрылымдық отырған қарапайым қонақ үй салу мәселесі ме? Мысалға жер қонақ үйін салатын болсақ, жер мәселесін шештік деп ойлайық. Енді сол жерге, сол қонақ үйге инфрақұрылым тарту керек. Электрқуатын, жол, су мәселесі, канализация дегендей көп деген сұрақтар бар. Оны шешу бір қатар мәселеге туындайды. Сондықтан осы кезеңде инвестордың тартымдылығы, күші, қызығушылығы деген азаяды. Енді мына жерде жаңағы жиында бұл әкімдіктер мен үкіметтің де жіберіп отырған қателігі дегеннің аз жағында осы нәрсе жатыр ма? Әрине, әрине. Бұл мәселе Анар ханымның айтып тұрғаны өте орынды. Себебі осы кеңесте президенттің айтқан сөзін тыңдаушылар кімдер? Ол әкімдер, құзырлы мекемелер ғой. Сондықтан да бір айдың көлемінде өтті ғой. Істеліп жатқан қандай шаралар бар, ашықтық болу керек. Сонда біз жерді айтамыз, жерді қонақ үй салуға беру проблемасы,
сот үлкен ішкі туризм дамытудың проблемасын жеке сұрақтары ғой. Оны кім шешеді? Оны тұрған біз шеше алмаймыз. Оны тек қана әкім шешеді. Сондықтан да осыдан 8 жыл бұрын ғылыми зерттеу, туризм ғылыми зерттеу институтын ашқан болатын біз, өкінішке орай 2,5 жыл жұмыс істедік, істеткізбеді. Нәтижесінде қараңыздар, біз барлық әкімдікке хат жаздық. Егер де қазір тыңдап тұрған облыс әкімдері құлақ салатын болса, Атамекен палатасы бар, одан басқа туризм комитеті бар, және де жоғарғы оқу орындары бар. Онда ғалымдар бар. Ғылыми тұрғыда, дәйекті, шекарадан өткенді қалай санау керек, туристерді қалай келтіру керек, қай туризм түрлеріне назар аударуымыз керек, соған көңіл бөлуіміз керек. Осы кеңесте... Сіздерде жоспарлар бар ма? Нақты ұсыныс, егер де келіп, ертең сұрай қалса? Бар, ол беруге болады, бірақ сұрайтын адам көрген жоқ әзірге. Екіншіден, президент айтты ғой, экологиялық және бизнес туризмді дамыту мәселесін. Ол да біздің берген нәрсеміз ғой ол кісіге. Сондықтан да біз алдап тұрған сияқтымыз ол кісіні. Себебі біз алдыменен экологиялық бизнес емес, туризмнің кез келген саласы ол бизнес. Туристік фирма, ол да ақша алып келеді. Және де экскурсиялық қызмет, ол да ақша алып келеді. Немесе орталықтар. Сондықтан да біз ішкі туризм. Ішкі туризм мәселелерін көтергенде мен жастар, балалар туризміне көңіл аударса дейім әкімдіктер. Егер әкім оны аударатын болса, онда ішкі Қазақстан ішінде қозғалыс пайда болады. Яғни балаларға арналған орталықтар пайда болады. Және туристер келеді. Қытайда 80% Қытай ішкі туризм өздері жауап отыр. Олар көп деп айтады. Мен нұтасымызда тұр ғой, енді қазір бұл кісілер өз алдына бөлек отау тығып, туризм және спорт министрлігі болып шықты. Жаңа профессор ағамыз айтады, сұраса идеялар бар дейді. Ойлары бар, жоспарлары бар, басқа деген. Бірақ білмейді ғой осындағы туризм айналып жүрген ғалымдарды. Мен осында 12 жыл болды. Шын айтайын, Нұртас мырза, министрліктен бірде бір адам шақырған жоқ. Әкімдердің біреуі де шақырған жоқ. Өткенде президент айтқан боласын, Астана қаласын туризмін жандандыру керек деп. Солай ғой. Оның жолы бар, механизмі бар. Өйткені осында бірнеше адамдар бар. Және де қараңыздар, біз Астана туризмін жандандыратын болсақ, оған бір арнайы жоспар керек, ғылыми негізделген. Оған қаржы бөліну керек. Сонда біз алға қоя аламыз. Нұртас мырза, сізді енді әңгімеге тартайық. Расымен де ғалымдардың да пікірі маңызды. Оны жоққа шығармаймыз. Бұл жерде біз ғылым мен тәжірибені, теорияны бірге ала жүруіміз керек. Сондықтан да осы мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша елімізде Түркістан қаласында туризм және меймандостық университет ашылған болатын. Осы университет бізде қазіргі таңда 3000-ға адам студент оқып жатыр. Биылғы жылы 500-ге жуық студент оқуды бітірді. Олардың 80%-ға дейін қазіргі кезде келісім шарттары бар, жұмысқа тұрайын деп жатыр. Бұл да ертең бізде жұмыс орын тапшы деп айтып жатырмыз ғой. Әрине, ол бізде қазіргі кезде туризм саласында 500 мыңға адам жұмыс жасайды. Бізге әрине бұл саланы әлі әрі қарай жетілдіреміз, ағамызды шақырамыз. Осы университетке де егер де өзіңіздің нақты ұсыныстарыңыз болса, оны әрі қарай біз жетілдірейік, әрі қарай іске асырайық. Біз оған әрқашанда біз ондайға біз тек қана ешқандай да ашықпыз, ешқандай да қарсылығымыз жоқ. Одан кейін жаңағы айтып жатыр, елімізде инвестициялық жобалар туралы айтып кетейін, ақпарат беріп кетейін. 2023 жылы елімізге осы тек қана туризм саласына 787 миллиард теңге жеке инвестиция құйылған жеке кәсіпкерлер бойынша. Бұл жаңа 200-ге астам жоба. Бұл 22 жылмен салыстырған кезде 53%-ға асып отыр. Ол былтырғы жылы мысалы үшін ашылған орындар жаңағы сайтас Қапшағайда да ашылған орын болатын, Тараз қаласында да ашылған болатын, Алматы қаласында да қонақ үйлер ашылып жатыр, кәсіпкерлер жұмыстарын жасап жатыр, бірақ та біздің нақты қазіргі кезде жұмысымыз, мақсатымыз оларға бүкіл қолдан келгенше мүмкіндік жасау. Осы бойынша мемлекет басшысы тапсырма берді, нақты инженерлік инфрақұрылымды дамыту керек. Әрине, бірінші кезекте кәсіпкерге не керек? Кәсіпкер өзінің ақшасын алып қонақ үйін салады, бірақ та ол кісіге жолын салу керек, жаңа өзіңіз айтып отқаныңыздай, одан кейін коммуналдық, инженерлік инфрақұрылымдық жол несін жобаларын жасап беру керек. Оның ішінде кәріз бар, оның ішінде су жүйесі бар, оның ішінде электр жүйесі бар. Нақты осы тапсырманы мемлекет басшысы тапсырма берді көлік министрлігіне бірінші кезекте. Жаңағы біздегі мынау еліміздің территориясы үлкен болғандықтан барлықтарыңыз білесіздер. Алматы мен Астананың жолын бітіру керек деді биылғы жылы. Одан кейін Талдықорған мен Өскемен, одан кейін Атырау мен Астрахан жолдарын бітіру керек. Бұл үлкен жолды салатын болсақ, қасындағы жолдарды кезең-кезеңмен салуға болады. Бұл бойынша біз тағы айтып өтейін. Сіздер графикан беріп қойыңыздар жолға қатысты, сіз айтып өтейін. Жалпы былтырғы жылы елімізде инженерлік инфрақұрылымдар бойынша туристік нысандарға 33 жоба іске асырылған болатын, 131 миллиард теңгеге. Биылғы жылы бізде
жалпы қазір жергілікті атқарушы органдармен жұмыс істейміз ғой. Осыларды жаңағы бірге жасап атқан кезде 60-тан аса жоба бар, 400 миллиард сомаға. Енді сіз жаңа жолдап айтып қалдыңыз ғой. Сол жиында президенттің аузынан шыққан сөз. Әрине, осы Астана, Алматы, Атырау, Астрахан, Талдықорған, Өскемен, Мерке, Бурабалтай, Ақтөбе, Қандағаш, Қазталқа, Жәнібек. Міне, біздің туристерді апарғымыз келетін болса, берілді. Бұл жерде жаңа құзыретті көлік министрі бар, құзыретті орган. Осы жобалармен айналысып жатыр. Биылғы жылғы енді жылға соңына дейін біз енді сенеміз, осы жобаларды аяқталсын деп. Осы кезде ой қосамыз. Мына жолдарды айтып жатырмыз ғой, қанша кейбіреу ондаған жылдар бойы әлі аяқталмаған жолдар бар оның ішінде. Бұл жерде біз қазір туристер жайлы айтып отырмыз ғой. Негізі бұл қарапайым халық пайдаланатын жол. Бірінші туристер емес, қарапайым халық қолды пайдаланатын жол. Біз қазір мысалға инфрақұрылым туристік орындарды айтып жатырмыз, бірақ біз ең бірінші кәдімгі халық күнде ауылына баратын жолды дайындамай жатып, иә, күнделікті орталық районный центрге біз қазір туризмді мысалға проблемасын ойлап жатырмыз, да? Сондықтан біз жерде бірінші астыға түсіп, кәдімгі жанып тұрған проблемаларды шешу керек сияқты. Сол кезде ол осы бойынша мемлекет басшысы тапсырма берген болатын 13 маусым күні. Нақты көлік министрлігіне арнайы бюджеттік бағдарлама дайындау үшін нақты турист осы үлкен жобалар емес, нақты айтып отқан жаңа бауырымыз айтып отқандай, Алмас бауырымыз айтқандай, нақты туристік нысандарға жаңағындай кішкентай жол болсын, үлкен жол болсын қарамаймыз, бізге бөлігі болмайды. Бұл жаңа сіз айтқандай, бұл қарапайым халық деген бірінші кезекте халыққа жол керек болып тұр ғой. Қарапайым халық деп отырғанымыздың өзі ол туристер болып есептеледі. Балалар болса да олар турист болып есептеледі. Олар келешек біздің саяхатшыларымыз ғой, елімізде саяхаттайтын. Ол жерде бөліміз қажет емес. Қарапайым халық деп турист деп. Олардың барлығы туристер болып есептеледі. Бағана сіз мынау шетелден келген азаматты айтып жатсыздар ғой, мынау командировкаға келген азаматты да турист деп санаймыз ба деп. Маған ішкі оператор ретінде ол форумға келді ма, спорттық жарысқа келді ма, немесе командировкаға келді ма, маған маңызды емес. Маған ол келді дейсіз. Менің турыммен Көлсайды көрді, Бурабайды көрді, ақшасын сол жерлерге тастап кетті, маған қалдырып кетті. Сондықтан бұл жерде статистикаға байланысты тағы да әртүрлі сұрақтар пайда болып жатыр ғой. Сондықтан бұл жерге маған туроператор ретінде, жалпы маған емес, автотранспорт жүргізушісіне де, қонақ үйдің иесіне де, мейрамхананың басшысына да ол қандай адам екені, оның мынау шені маңызды емес. Оған келіп сол тамағын жеп, ақшасын төлеп кеткені ғана маңызды. Әрине, ол келгеннен кейін, турист келгеннен кейін ол біріншіден қонақ үйде тұрады, екіншіден көлікпен тамақ ішеді, басқа жаңағындай біздің туристік нысандарға барады. Бұлардың барлығы әрине елімізге, экономикаға өзінің пайдасына келеді. Қазір кезде біздің ұлттық банктің сайтында бар, әрбір шетелден келетін адамдардың 1,5 миллион доллар ақша қалдырады. Осы келген туристер, шетелдік туристер. Ішкі туристердің де әрине өзінің шығындары бар. Енді осы жиында тағы бір дүние айтылды. Енді қай мемлекетті меңзелгенін білмеймін, бәлкім Өзбекстан ба деп өзім жағы ойландым. Тіпті көршілерден қалып жатырмыз дейді. Сонда қай көршілер, неге қалып қойып отырмыз? Айтылған мәселе қырғыз бенен өзбекке арналған. Себебі Қырғызстан мен Өзбекстанның осы туризм өте жақсы білемін. Өйткені олардағы инфрақұрылым, онда сервистік қызмет біздікінен жақсы. Неге қалып қойып отырмыз? Себебі қалып қойған себебіміз, олар біріншіден жаңағы ақпараттық материалдарды, жарнамалық материалдарды өте орынды бере алады. Насихат жақсы жүріп жатыр ма? Насихат өте әдемі жүреді. Бір, екіншіден бізде ондай насихат жүргізетін бізде карталар, туристік атластар, бағдарлар, визит орталықтар енді басталып келе жатыр. Солай ғой, енді қолға алынып жатыр министрлікке байланысты. Қазір кезде мәдени мұра, тарихи мәдени мұра атласын жасаған азаматты білем, визатта болдымды шығара алмай отыр. Енді міне пайдалана отырып осыны айтайын деп едім. Сол кісілер шақырыңыздар, дайын тұрған өнімін шығаруға көмектесіңіздер. Сонда бізде атлас пайда болады. Атлас болғаннан кейін оның ішінде қай жерде қандай ескерткіштер бар, қандай жолдар бар. Және жошыға байланысты 8 жылдыққа көп нәрселер істеліп жатыр. Біз осылардың бәрін жарнамалауымыз керек. Сонда инфрақұрылымға да қарамаймыз, біз баратын жерге барамыз.
Жақсы ой, бірақ Қырғызстанды Өзбекстанды айтып жатсыздар. Қырғызстан үшінде, Өзбекстан үшінде туризм ол бір негізгі салалардың бірі. Біз 30 жылда туризмді, міне президент бірінші рет 30 жылда барлық ведомстволардың өкілдерін жинап, силовой структураны, әкімдіктер жинап, бірінші рет осындай жиын өткізіп жатыр. Біз білмейміз, олардың президенттері қанша жыл бұрын осындай жиын өткізген. Бұл бірінші фактор. Екінші фактор. Бағана ақпараттандыруға байланысты айтып жатыр. Ақпараттандыру. Мен білем, қазақ туризм, маркетингпен айналысатын, бұл жерде қазақ туризм. Қазақ туризмнің бюджеті Қырғызстаннан да, Қырғызстанда фонд развития туризма деген бар. 5 миллиард теңге сом, 1 миллиард сом, 5 миллиард теңге. Фонд несі? Қорыма? Қоры, бюджеті. Әзірбайжандыкі де одан көп болмаса, одан аз емес. Ақпараттандыруға байланысты. Нұртас Мырза өзі нақты айта кететін шығар. Бұл әрине ақпарат. Білесің қой, қазір ақпаратқа төлеу керек. Тегін кім жариялайды? Сондықтан бұл жерде екі осы фактор, бұл қарапайым нәрсе ме? Нұртас Мырза, сіз жауап бермес бұрын көрерменді қалдырып жіберейік. Өзінің пікірін білдіргісі келіп отыр екен. Кеш жарық. Алло. Алло. Алло, амансыз ба? Қалыңыз қалай? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Сіздердің бағдарламаңызды көріп, мына Ұлытау өңірі туралы, Ұлытаудың Ұлытау поселкесінің маңайында ғана едіге тауы бар, хан ордасы бар сияқты, сондай жошы хан бар. Соны тілге тиек етіп бір бағдарламада мысалы айтылмайды. Не связь жоқ, не жол дұрыс емес, туризмді қалай дамытамыз деп анда жерде әңгіме қылып отыр деймін де жай енді мысалы. Қандай проблемалар бар? Проблема связь жоқ. Бір төбе шаз бір жолмен келе жатып мысалы жезді поселкесінен шыққаннан кейін Ұлытауға дейін связь болмай қалады. Жол дегеніңіз мысалы шетел демей ақ қояйын, басқа мынау Алматы, сол Абай облысынан жаңағы мақтап жатқан сояғынан Қарағандыдан келген адамдар мысалы бізге күліп жолдарың не пәле, мына туризм дамытамыз дейді, неге мына жол дұрыстамайды, не түзу, туалеттері жоқ, ана Жошқанға баратын жол ол мысалы бытшып болып жатыр. Соны бір мезгіл осындай бағдарламада тілге тиек етсе әйтеуір елдің құлағына ана мемлекеттің несіне жете ме деген ғой. Рахмет сіздерге. Жақсы. Айтып өтсеңіздер. Бабамыздың басына деп адам апарсақ та жолдан ұяламыз деп отыр ғой. Кісі орынды айтып отыр. Айтып кетейін. Иә. Ұлытау бойынша қазіргі кезде бізде 30,3 миллиард сомаға инженерлік инфрақұрылымдық жобалар жасалып жатыр. Біріншіден, екіншіден әрине ол жолдың мәселесін білеміз. Біраз жыл болды. Мәселе бар. Қазіргі кезде осы Ұлытау әкімдігі жол бойынша проект сметалық құжатын дайындап жатыр жолды жөндеу бойынша. Бұл да келешекте жасалатын болады. Әрине оған көңіл бөліп жатырмыз. Жергілікті атқарушы орган Ұлытау облыстығы осы не бойынша туризм саласы бойынша өзінің анау жоспарын дайындаған болатын. Осы жоспар бойынша жұмысты іске асыратын боламыз. Енді бұл да қысқа және де ұзақ мерзімді жоспар ғой бұл жерде мәселе. Бір күнде енді облыс болып құрылған кешегі Жош бабадан ұят, мына жақта хакім Абайдан ұят, бәленбай жыл тозған жол, тозған инфрақұрылым тағысын деген дүние бір күнде жөнделе қоймас. Бірақ кезең-кезеңмен жасаймыз. Енді сіз насихат мәселесіне бір сұраққа жауап беріп кетіңіз. Жақсы айтып өтті. Алмас қорымды айтып өтті. Біліп отырған жұмыстарды. Ешкім сені ешкім жарнамаламайды деген. Бірақ жұмыс жасалу керек. Қайтпек керек. Бұл мақсатта әрине бізде ұлттық компания бар, Қазақ туризм компаниясы. Әрине оның жұмысы тек қана ілгерілету емес. Бұл жерде елімізді туристік әлеуетін сыртқа таныстыру. Біз жылда осындай үлкен жаңағы іс-шараларға қатысып өзіміздің туристік әлеуетімізді көрсетеміз. Биылғы жылы Қазақстанның туризм жылы жаңағы Қытай мемлекетінде болған. Осы кезде біз үлкен іс-шаралар өткізген болатынбыз. Бұл жерде 30-тан астам келісімшарт біздің турагенттіктер, туроператорлар қол қойған болатын. Осындай үлкен жиындарда біз өзіміздің 20 өңірдің өкілдері келіп өздерінің туристік әлеуеттерін көрсетті. Тек қана қазақ туризм емес. Қазақ туризм ол жаңағы сыртқыда да өзінің елімізді таныстырады, бірақ та ішкі нарықта да ішкі еліміздің ішінде де өз жаңағы инвестициямен тарту бойынша айналысады. Жалпы ішкі туризмді дамыту бойынша жұмыстарды жүргізеді. Әрине ол қаражат бойынша ол мәселе бар, оны кезең-кезеңмен шешетін боламыз. Оған да онымен де жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ та егер де сырттан келетін азамат болса, елімізде бізде мына осы Қазақстан Travel деген ұлттық портал бар. Ұлттық порталда жаңағы 20 өңірдің нақты қандай жерде қандай бір нысан бар, турист нысан бойынша ақпарат жасалған, көрсетілген бір несі суреттер де бар, ақпарат та бар, тур маршруттар да бар. Сонымен қатар орынды айтып отырсыз ақпарат жөнінде. Қазақ туризмге қояр кінә жоқ, олар жарнамалаудың шебері. Маркетинг бар. Маркетинг бар.
бірақ ғылыми зерттеу орталығын қазіргі кезге дейін ашпауы үлкен қателік. Екіншіден, ғылыми зерттеу орталығы қажет па Қазақстанда? Қажет. Соны ашу жолдары қарастырыла ма? Соны қарастырып, әрине оны қарастырамыз. Жаңа айтып өттіңіз, Түркістандағы университет. Соны ашу тарихын жақсы білемін. Неге соның базасында, құрамында, немесе Астана қаласында ашылған ғылыми зерттеу институтын қайтадан қалпына келтіріп, мына әкімдерге, қазақта жақсы бір сөз бар ғой, асар деген. Бізде 17 облыс, 3 қала бар. Әр облыстан 1 миллионнан, 2 миллионнан, 5 миллионнан бөлген жағдайда, қысқа мерзімде Қазақстанның ішкі туризмі неден бастау керек? Оның тұжырымдамасы өткенде қабылданған, қате қабылданған тұжырымдаманы ретке келтіру жаңа бағдарлама. Біз неміз ұзақ жылға бағдарлама қабылдауға әуеспіз. 5 жылға 4 қажет емес. Қысқа мерзімді 1 жылда. Президент айтты, 1 ай өтті. Енді 2 ай өтеді, 3 ай өтеді. Осы жерде кестейік, не орындалғанын сұрайық. Әрине, мен оған дайынмын. Қандай мемлекет басшысының тапсырмасы орындалды, тапсырма берілді, орындалды. Қиын ғой орындау. Оған мен келіп, сіздерге ақпарат бере аламын. Сіздер орындайды. Қалай орындайды? Бұл министрліктің, жалпы Қазақ туризмінің, министрліктің қолдарында рычаг влияния жоқ, былай қарағанда, ашық айту керек. Өйткені барлық туристік орындар, кешіріңіз енді сізге айтқан, барлық туристік орындар бізде әкімдіктерде, ол әкімдіктер жауап береді ол жерде. Сосын жолға да әкімдік жауап береді, сол жердегі туристік, мысалы орталыққа да жауап береді. Негізі біз туризмді Астанада отырып талқылағанымыз былай қарағанда абсурд. Өйткені бүкіл туристік орындардың барлығы турист региондарда. Осыған байланысты 1988 жылғы кезінде ксроның туризм дамытудың қаулысы қабылданған болатын. Оған үш құзырлы мекеме КПСС болды, партия, профсоюз болды, совет министрлігі деген болды. Пока біздің Қазақстанда егер де бізде ғылым, білім, жаңағы туризм, мәдениет басқа министрліктен басып біріккен бір қаулы шықпай, біздің айтқан дүниеміз қозғалу өте қиын. Біз жайбарақат адамбыз. Сол үшін де меніңше, кешіріңіз, сол үшін де осы өткен жолы президент барлық ведомство өкілдерін жинап айтқанында сондықтан деп ойлаймын, өйткені туризм министрлігінің бұл жерде статусын көтеру керекті, өйткені оларда ешқандай, мысалға, өзінің нацпаркі жоқ, өзінің база отдыха жоқ деген сияқты, мысалға. Енді Анархан, қызу дискуссия болып жатыр. Бұл жерде мынау тағдымда туризм мәселесіне келген кезде қарапайым ғана мынау жолды айттық, жарықты айттық, байланысты айттық, одан қалды элементар туалет мәселесінің өзі бізде кішкене қиындау енді. Және шетелден анамынан адам келеді дейміз, сол инфрақұрылымынан бөлек осындай сервистік мәселелерді алдымыздан шығатын сияқты. Не айтасыз? Сервистік мәселелер ол сервис дегеніміз не? Ол кез келген адамның, кәсіпкерлікпен айналысатын адамның қызметі. Сондықтан менің ойымша ол адам басына өз байланысты біріншіден. Екіншіден анандай жоғары сапалы туристік өнімді қалыптастырып, оны халыққа сату үшін қосымша көмек қажет. Енді адам өзі енді ынтасынан басқа енді мемлекеттен де көмек қажет. Оның бәрі мен тағы да енді қонақ үйлердің мәселелеріне тоқтап кетсек де, мысал ретінде, соңғы кезде білесіздер ғой, көп адам айтады, Түркия республикасына барып демалған арзанырақ шығады. Оның бәрі білесіз бе неге байланысты? Ана туристік өнімнің бағасының қалыптасуына. Ол баға қайдан қалыптасады? Осында мәселелерді шешпегенше, ол баға бізде Қазақстанда жоғары болады. Ал осы Түркия Республикасының мемлекеті, осы туризм нарығында, әлемдік нарығында, енді жүлдеді орында білесіздер. Бірақ оған қарамастан Түркия Республикасының үкіметі жылдан жылға кешіріңіз, тұрақты түрде мемлекетті қолдау шараларын бүгінге дейін көрсетеді. Яғни кәсіпке ма? Иә, кәсіпкерлікке. Мысалға атап кетейін, күрделі шығыстарды субсидиялау, жеңілдікті кедендік рәсімдеу, мемлекеттік жерді бөлу, салықтық жеңілдіктер, оқуға арналған субсидиялар, кәсіпке арналған субсидиялар, ең бастысы суға, электр және газға жеңілдіктер және шетел жұмыс күштерін тартуға рұқсат беру. Сіз су ішіңіз, Нұртасымызда субсидиялар мәселесі. Айтып өтейін, әрине, бізде осы бірінші рет 2022 жылы туризм саласында 7 мемлекеттік қолдау
бағдарламасы қабылданған болатын. Егер де кәсіпкер қонақ үй салатын болса, оған мемлекет 10% қайтарып береді. Қызмет көрсету саласында, қызмет көрсету жолда, егер де салатын болса, оған да мемлекет 10% қайтарып береді. Егер де тау шаңғылы жерлерінде кәсіпкерлер техникамен жабдықтар алатын болса, 25% қайтарып береді. Егер де мысалы туроператорымыз автобус сатып алатын болса, мемлекет оған 25% қайтарып береді. Сонымен қатар жаңағындай салықтық жеңілдіктер бар. Егер де кәсіпкер бізде жаңағындай бір жерді алатын болса, оған да мемлекет натурный грант дейді, оған тегін жер бере алады. Одан кейін ол 10 жылға дейін, жоқ, бізде заңда бекітілген ол. 10 жылға дейін мемлекет одан жаңағындай салықтықтан босатады. Тікелей босатады. Қазіргі шектеулер, сөзімді. Биылғы жылы біз осы бұл жасап жатқан барлығы кәсіпкерлерге қолдау ретінде. Біріншіден ол жаңағы туристік қызмет көрсету сапасын жоғарылату. Екіншіден қолжетімді болу. Нақты мен сандармен сөйлейін, егер де 22 жылдың қорытындысы бойынша бізде 100 миллион теңгеге өнімдер, бюджеттік өнімдер мақұлданған болатын болса, 23 жылдың қорытындысы бойынша 800 миллион теңгеге бюджеттік өнімдер қабылданған болатын. Бұл 8 есеге өсіп отыр. Әрине бұл 22 жылы енгізілген болғаннан кейін нақты сандар ақырында өсіп отыр. Бұл да енді жылдан жылға өсе береді, бірақ та әрине прогресс бар, бұл жаңа статистикада әрине көрсетіп отыр. Бірақ та біз бұл жұмысты әрі қарай жетілдіруіміз керек. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жасауымыз керек. Тек қана біз министрлік емес, оны жергілікті атқарушы орган. Біздің атамекен бізге көмектесетін әрқашанда қолдап, кәсіпкерлермен бірге қандай мәселелер бар, бізге жыл ай сайын кездесеміз бірге. Нұрдас мырза, оны түсіндік. Енді Анар ханым айтады, сіз айтып отырған дүниелер бар, бірақ қол жету қиындау деп айтып отыр. Жоқ, нақты сандар бар ғой енді. Оның себебі болады. Оның себебі мынада, біз жол мәселесін тоқтадық қой. Жол бойында Алматы астына қаласы 1200 шақырым. Осы жол бойында қол жуатын, өзіне қажетті жарататын жерлерге ол 4 жерге салу керек, солай ғой. Енді соны салу үшін субсидия керек па үкімет тарапынан? Бар, мемлекет бар. Енді соны салуын қадағалап, егер де қазір жол біткен кезде сол 4 жерде тұратын болса, интернет істейтін болса, барлық заправкасы бар, бәрі болатын болса, онда жарайды. Әрине, ол керемет. Енді Астана қаласының өзінде қазір Байтеректің алдына шығайықшы. Баратын жері жоқ. Неге осыдан бастамайды? Астананың өзінен. Қытайда мен ірі қалаларында болдым. Халық көп шоғырланған жерде ондай орындар бар. Ол біздің бұт комбинат дейміз ғой, прачечный тағы басқа. Соған ұқсайды. Ол жақта бар, бізде сондай кемшілік жоқ. Жақсы, енді бізде бағдарлама аяқталып келе жатыр. Сіздің бір ауызбен қысқаша сөзіңізді білейікші. Бар, бірақ та қолжетімсіз деген кезде нені меңзеп тұрсыз? Жеңілдіктер бар. Да, шектеулер бар. Біз атамекен тарапынан көмек көрсетеміз. Егер де бастаушы немесе басқа да кәсіпкер сондай ынтасын білдірсе, біз көмектесеміз. Қол жетімсіз, өйткені көптеген жер мәселесіне байланысты, шектеулерге сәйкес келмейді ана кәсіпкердің жобасы. Мен мысал келтірейін, Алакөлдің жағасында менің студентім кәсіпкер, 7 гектар жері бар, ол санаторий курорт салуға арналған. Алакөлдің жағасында президент барған кезде сұраған болатын, қайда? Жер алды, одан кейін не болды? Жері бар. Енді сол жерге тарту үшін әкімшілік көмектесу керек, министрлік көмектесу керек, инвесторлар тарту керек. Инвестор таппай жатыр ма? Таппай жатырмыз. Жоқ. Мәселе көп, байқап отырсыз. Енді бүгінгі бір бағдарламаның аясында біз мәселелерді талқылап қана қоймай, оны шешу де біздің қауқарымыздағы дүние емес, біздің мақсат назар аударту. Енді алдағы уақытта енді жаз ұзақ, мәселе көп, күзде тағы бір кездесеміз деп уағдаласып жатырмыз, бұйырса. Ал сіздерге уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіремін, құрметті ханымдар мен мырзалар. Енді өткен жылы айтып отырмыз, 9 миллионнан астам шетелдік турист елге келіп, мемлекетке 450 миллиард теңгеден астам салық түсіпті. Солай ғой, Нұртас мырза. Енді байқасақ, туризм саласында ақша бар. Оған көңіл бөлу керек, әлеуетті арттыру керек. Басқа да жұмыстарды егер де атқаратын болсақ, онда ақша да туристке келетін сияқты. Рахмет, аман болыңыздар, ертең жүздесеміз.